оқулығымыздың 110 және 111-ші беттегі тапсырмаларды орындаймыз, және Activity Book-тың біздер 80-ші бетіндегі тапсырмаларды орындаймыз, 81-ші беттегі тапсырмаларды орындаймыз. Олай болса, мұқият видеоны соңына дейін тыңдайық. Жаңа сөздер, яғни бұл жерде ең бірінші 110-ші беттегі бірінші тапсырма, бұл жерде 4-ші тапсырма, бұл жерде не істеу керекпіз? Сәйкестендіру керек, тыңдау керек, және сәйкестендіру керекпіз. Яғни мен қазір сәйкестендіріп отырамын, сіздер мына жерге әріп деп жазып отырасыздар, иә? Міне жоғары жақтарына әріп тұр, әр суреттің соны мына жерге бос орынға жазасыздар. Spring дегеніміз көктем, яғни ол жиға келіп тұр, иә? Summer жаз. Қайсысы жаз екен? Мынау жи көктем, иә? Summer. Мына и болу керек. Міне жемшек пісетін уақыт, иә? Autumn күз, міне жапырақтар сарғайып жатыр. Winter қыс, F. Fly a kite, батпырау ұшыру, A болады. Go to school, мектепке бару, D болады. Ride a bike, велосипед міну, айтау, иә? Fish, балық аулау дегенді білдіреді. Яғни сіздер жаңа сөзді қорларыңызға 8 сөз қостыңыздар, иә? Енді 5-те read and choose деп тұр. Оқы және таңда. It's spring, бұл көктем. I'm flying your kite. Сен неңді батпырауыңды ұшырсың ба дейді, иә? Батпырауықты қай уақытта ұшырамыз біздер? Жазда, иә? No, I'm not болады. It's summer. Бұл жаз. I'm wearing a coat. Сен күртеңді киіп жүрсің бе? No, I'm not. It's autumn. Бұл күз. I'm swimming. Сен жүзіп жүрсің бе? Yes. Бұл It's autumn. I'm swimming. Бұл күз. Сен суға жомылып жүрсің бе? No, I'm not. It's winter. Бұл қыс. I'm making a snowman. Сен аққала жасайсың ба? Yes, I am. Болады. Егер мына жерде көктемде сіздер батпырақпен ойнасаңыздар, yes, I am деп жазасыздар, иә? Енді әрі қарай 110-ші беттегі тапсырмалар болды. 111-ші бетте грамматикалық тапсырмаға назар аударайық. Яғни осыған қатысты біздер қазір тапсырмалар орындаймыз, иә? Is Charlie swimming? Көріп тұрсыздар, жасылмен берілген етістікке, негізгі етістікке ең жалғанып тұр. Яғни ол қазір болып жатқан іс нәрсе. Қазір болып жатқан іс-әрекет кезінде етістікке ing жұрнағы жалғанады. Ол ing болып оқылады. Is Charlie swimming? Енді бұл ереже, иә? Бір адам болса is түбі етістігі is болып түрленеді. Charlie жүзіп жүр ме? Жоқ болса no he isn't. Жоқ, олай емес. He is playing football. Ол футбол ойнап жатыр. Play дегенге ing жұрнағы жалғанып тұр. Яғни тап қазір болып жатқан оқиға. Яғни play болса playing болады, swim болса екі еселенеді, m әрпі және ing жалғанады. Run-да да n әріптері, l әріптері не істейді, екі еселенеді екен. Run және running. Қараңыздар, is it snowing? Яғни сұрау кезінде, сөйлем кезінде мына is иттің есімдіктің алдына шығады. Is it snowing? Қазір қар жауып тұр ма? No, it isn't. Жоқ, олай емес. Жаңбыр жауып тұр, иә? Енді мына жерде ол велосипед теуіп жүр ме? Былай болады. Is бас әріппен жазамыз, иә? Тек is he ер бала болғандықтан he деп қоямыз. Riding a bike. Велосипед теуіп жүр, иә? Yes. Yes. He is болады. Енді қараңыздар, ол ұйықтап жатыр ма? Қыз балаға she деп айтамыз, иә? Is she sleeping? Ол ұйықтап жатыр ма? Now she isn't болады, иә? Now she isn't. Бас әріппен жазасыздар, иә? Now дегенді. Is he running? Ол жүгіріп жатыр ма? Олай емес, иә? Ол газет оқып отырғандықтан now he isn't дейміз. Now he isn't. Дәл осылай болады. Енді жетіде let's play дейді, ойнайық дейді. Яғни мына жердегі Джейк, Лиам, Дейзи, олар не істеп жүргендерін айту керексіздер, иә? Чарли A суретіндегін және B суретіндегін. Олай болса аттарын өзіңіз қойып аласыздар, иә? Менің себебі есімде жоқ, қайсысы Дейзи, қайсысы Нэнни екендігі. Сондықтан тек адамның атын орындасып әрі қарай жазып кетемін. Мысалға in picture A.
Енді қараңыздар, мына жерде 5 кейіпкер, иә. Енді 5 болды ма, қарайық. Болымды және болымсыз сөйлемдер жасадық, иә. Яғни салыстырдық. Мына баланың аты кім жазасыздар? In picture A-ден кейін мына баланың атын жазасыздар. Is flying a kite. Бірінші A суретінде мына бала аты, иә, атын жазып, батпырақ ұшып жүр дейді. Ал in picture B, B суретінде he isn't flying a kite. Ол батпырақ ұшып жүрген жоқ. He деп тұрғанымыз жаңа мына бала, иә, ер балаға ол дегенді he деп айтамыз. He is riding horse. Ол атқа мініп жүр. Міне, дәл осын жаздық. Ол B суретінде атқа мініп жүр. Келесі, in picture A, міне, мынау, мына қызды айтып отырық. In picture A, мына қыздың атын жазасыздар. Мына жерде is riding a horse, атқа мініп жүр. In picture B, міне, B суретінде she isn't riding a horse. Ол неге атқа мініп жүрген жоқ. Яғни, болымсыз сөйлемнің айырмашылығы, мынада is болса, міне, is riding a horse болса, мына жақта isn't. Яғни, not жалғау жалғанады, яғни оның қысқартылған түрі isn't. She is riding a bike. Ол велосипед теуіп жүр. Дұрыс қой. Келесі in picture A riding a bike. Міне мына қызды алып жатырмыз. Атын жазасыздар. Көп нүктеге. A суретінде ол велосипед теуіп жүр. Енді мынада қарайық. Ол велосипед теуіп жүрген жоқ, иә. In picture she. Міне in picture B she is, яғни мына жерге мына қыздың атын жазасыздар. In picture riding a bike. A суретінде велосипед теуіп жүр. In picture B she isn't riding a bike. B суретінде ол не істеп жүрген жоқ, велосипед теуіп жүрген жоқ. She is flying a kite. Ол батпырақ ұшып жүр. Келесі in picture A is playing. Міне мына баланы айтып жатыр мына жерге. Ол ойнап жатыр. In picture B he isn't playing. Ол B суретінде ойнап жатқан жоқ, жүзіп жүр, иә. He is swimming. Кішкентай әріптермен жазамыз. Келесі енді бізде Charlie қалып қойған, иә, мына жерге Charlie деп жазамыз. In picture A is, яғни Charlie is swimming. Ол жүзіп жүр. In picture B, B суретінде it isn't swimming. It деп тұрамыз. Ол бұл жансыз заттарға және жан жануарларға айтылады, иә. Сондықтан итті міне Чарли деп айтып жатырмыз. It isn't swimming. Ол жүзіп жүрген жоқ. It is running. А running емес, playing, иә, ойнап жүр, иә. Playing болады мына жерге. Енді workbook activity book-тағы 81-ші беттегі тапсырмаларға тоқталайық. Міне. Яғни бұл жерде не істеу керекпіз? Look, read and circle the right answer. Қара, оқы және дұрыс жауапты белгіле дейді. Қорша дейді. Яғни is he riding his bike? Бірінші сөреде ол велосипедін теуіп жүр ме? Yes he is. Иә, солай. Екінші сөрет. Is he fishing? Ол балық аулап отыр ма? Yes he is. Иә, солай. Жоқ болса no he isn't. Is he swimming? Үште ол жүзіп жүр ме? Ол ойнап жүр, иә, сондықтан no he isn't. Is she flying her kite? Ол батпырағын ұшырып жүр ме? Біз мына төртінші сөйлем, төртінші сөйлетке келеді, иә. Олай емес, иә. No she isn't. Қараңыздар, қыз балаға she болады, ол балаға he болады. Is it running? Итті айтып тұр, иә. It жүгіріп жатыр ма? Жүгіріп жатыр, иә. Yes. Is she going to school? Ол мектепке бара жатыр ма? Yes she is. Иә, солай. Енді write the questions and look and answer them. Не дейді? Сұраулы сөйлем жаса және оған жауап бер дейді. Нақты не істеп жатқандығы. Мынау Нұрлан, мынау Хансұлтан және мынау Сәуле. Қараңыздар, екіншісінен бастап, is Сәуле riding a horse? Сәуле атқа мініп жүр ме? Велосипед жоқ, иә, олай емес. No, she isn't. She is riding a bike. Ол велосипедке теуіп жүр. Негізге түстік, right, оған ing жалғанып тұр, иә. Келесі, is Хансұлтан fishing? Хансұлтан балық аулап жүр ме? No, he isn't. Жоқ, олай емес. He is flying a kite. Ол батпырақ ұшып жүр. Is Нұрлан playing football? Мына жерде сұраулы сөйлеме, сұраулы белгі. Ол Нұрлан футбол ойнап жүр ме? No, he isn't. Жоқ, he is fishing. Ол балық аулап жатыр. Is the dog swimming? Мына ит шомылып жүр ме? No, it isn't. Жоқ, олай емес. It is running. Ол жүгіріп жүр. Видеоға лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпайық.